Сәлем достар, менің каналыма хош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге батон нанын жасап көрсететін болам. Менде мына жерде 6 стакан суды, ылық суды құйып, үстіне 5 шай қасық тұзымызды да саламыз. Осылайша етіп жақсылап араластырып, ерітіп аламыз. Ерітіп алған суымның үстіне 600 миллиграмдық осылайша ыдыспенен 3 ыдыс салатын болам менде. Дрожжымызды да саламыз. Менде бір ас қасық дрожж, жақсылап араластырып, бір келкі қамыр қылып илеп аламыз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, комментарий жазсаңыздар, өте керемет болар еді. Осылайша етіп жақсылап бір келкі қамыр етіп илеп аламыз. Жақсылап илеп алған қамырымыздың үстіне осылайша 2-3 ас қасықтай сұйық майды құйып, тағы да илеп аламыз, июі қанғанша. Міне осылайша етіп май сынып кеткенше бойына жақсылап илеп, июін қандырып аламыз да, бетін жауып, апарып ашытып қоямыз. 2-3 сағаттан кейін бұл қамыр ашиды. Біреулерде 1 сағатта ашуы да мүмкін. Міне менің қамырымда ашып болды. Енді осыны бірнеше бөліктерге бөліп, кішкене нан қылып зуала етіп шығамыз. Менің осы видеомды соңына дейін көрулеріңізге кеңес беремін. Алдын ала рахмет айтамын. Сіздерге өте алғысым шексіз. Осы рецептмен жасап балаларыңызды қуантсаңыздар өте керемет болады. Менің балаларым қолдың нанын сүйсініп жегендіктен неше түрлі нандарды жасап пісіріп жегізіп отырамын. Балаларым мәз болып қуанып жейді. Міне осылайша етіп бірнеше бөліктерге бөліп осылайша шеттерін қайтарып зуала жасап демалдырып қоямыз. 10-15 минутқа демалдырып қоямыз бетін жауып. Міне осылайша етіп барлығын зуала жасап бетін жауып 10-15 минутқа тұндырып қоямыз. Тынып болған қамырларымызды осылайша бетіне 1-2 тамшы майды тамызып жіберіп, қолымыздың көмегімен осылайша етіп дөңгелек етіп жайып аламыз. Жайып алған қамырларымызды осылайша шетінен бастап бүге бастаймыз. Осылайша етіп орап жабыстырып қоямыз астыңғы қабатын. 2 шетінде осылайша етіп бүгіп қойып, үстінен басып жасап аламыз. Осыны енді осылай жасап болғаннан соң екіншісін көрсете бастаймын. Міне екіншісін де осылайша етіп қолдың көмегімен жайып аламыз. Екінші нанымызды бір шетке қоямыз да, ендігі 3-ші нанымызға көшеміз. 3-ші нанымызды да аламыз да, бетіне 1-2 тамшы майды тамызып, осылайша қолдың көмегімен жайып аламыз. Үшінші нанымызды да бүгіп болғаннан соң пешкамыздың тапасын алып пергамент қағазын төсейміз. Пергамент қағазын артықша етіп кесіп аламыз да 2 жерінен бүктеп 3 бөлекке осылайша бөлеміз. Бір пешкамыздың табағына 3 нан сияды. Осылайша 3 бөлік нанды саламыз да 10-15 минутқа демалдырып қоямыз тағы да. Бетін жауып 10-15 минутқа тұндырып қоямыз. Бұлар демалып болғанша тағы да мен нандарымды жасап қойдым. Міне менің наным да демалып болды. Егерде қаласаңыздар пышақпенен кессеңіздер де болады.
Менде өткір қатты пышақ болмағандықтан осылайша лезвінің көмегімен 3 жерінен кесіп алдым. Кесіп алған нандарымыздың бетіне бір кесеге су аламыз да чотканың көмегімен осылайша етіп суымызды бір тегіс етіп жағып шығамыз. Барлық нандарымыздың бетіне суымызды жағып болғаннан соң, жаңағыдай кішкене осындай елекшенің көмегімен ұнды саламыз да аз ғана ұнымызды сеуіп шығамыз. Бір тегіс сеуіп шығуымыз керек. Піскен кезде ұны бетіне шығып әдемі болып тұрады. Қызып тұрған пешкамызға нанымызды да саламыз. Міне менің наным осылайша болып пісіп шықты. Міндетті түрде жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Өте дәмді болып шықты. Міне осылайша болып шықты. Арасы шикі да болған жоқ, әдемі болып шықты. Балаларыңызға жасап таңғы асқа май жағып жеулеріне өте керемет. Сіздерге кеңес беремін. Осы рецептмен міндетті түрде жасап көріңіздер, сіздерге де ұнайды деген ойдамын. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар, менің сүйікті көрермендерім.